Періштелер күнәдан пәк, Алланың ардақты жаратылыстары. Олардың көп болғаны соншалық жалпы саны тек бір Аллаға ғана мәлім. Алла тағала оларды ерекше құрметтеп, өзіне ғибадат етуі әмірін орындау үшін жаратты. Періштелер Раббыларына қарсы келместен оның барлық бұйрықтарын орындайды. Нұрдан жаратылған аса көркем жаратылыс белгілі бір уақытта Алланың әмірінен жерге түседі. Төменде олардың жерге түсетін 10 жағдайын келтірдік. Бірінші, Алланы еске алу үшін жиналған ортаға періштелер түседі. Ол туралы пайғамбарымыз: егер адамдар Алланың үйлерінің ішінен бір үйде жиналып Құран оқып, оны үйренетін болса, оларға әлбетте тыныштық түседі және оларды рахымшылық бүркеп, періштелер қоршауына алады деген. Екінші, таң намазы. Мен екінті намазының уақытында періштелер түседі. Бұл туралы Абу Хурайра Алла елшісі былай деп айтқан жеткізген: сендерге түнде бір періштелер, күндіз бір періштелер алмасып келіп тұрады. Олар таң намазы мен екінті намазына жиналып, сосын сендермен түнде бірге болғандары көкке көтеріледі. Сонда Алла олардан жақсы біліп тұрса да, пенделерімді қандай жағдайда тастап келдіңдер деп сұрайды. Ал олар: біз оларды намаз оқып жатқандарында тастап келдік. Сондай-ақ олар біз оларға барғанымызда да намаз оқып жатыр еді деседі деген. Және тағы бір хадисте Алла елшісі жамағат намазы жалғыз оқыған намаздарына 25 бөлік артық, және таң намазына түнгі періштелер мен күндізгі періштелер бас қосады. Содан кейін Абу Хурайра: қаласаңдар оқыңдар, расында таңғы Құранға періштелер қатысады деді. Үшінші, жаңбыр жауғанда періштелер түседі. Хадисте жаңбырдың әр тамшысынан бір періште алып түсетіні, әрі оны Алла бұйырған жерге қойып кететіні айтылған. Төртінші, білім алуға жолға шыққан адамның аяғының астына періштелер қанаттарын жаяды. Бұл туралы Зур ибн Хубайш былай деді: бірде мен аяқ киімге масих тарту жайлы сұрайын деп Сафан ибн Ассалға келдім. Ол: сені алып келген не, я Зар, деп сұрады. Мен білімге деген талпыныс дедім. Ол: шындығында өздерінің ризашылығын білдіру үшін періштелер білім іздегендерге сол іздегендері үшін қанаттарын тигізеді, деді. Бесінші, Құран оқылған жерге періштелер келеді. Және ол жерді періштелер қоршап, сол ортаға тыныштық пен мейірім түседі. Бұған Усейд ибн Худайрден басынан өткен оқиға дәлел. Ол былай деді: бір күні түнде Бақара сүресін оқып отырғанымда атым жанымда байлаулы тұрған еді. Құранның даусын естіп атым осқырланып, жер тарби бастады. Оқығанымды тоқтата қойдым, атым да тынышталды. Қайта оқи бастап едім, атым тағы тыпырши бастады. Үшінші мәрте оқи бастағанда атым тағы да мазасызданды. Яхия атты ұлым аттың жанында ұйықтап жатқан болатын. Басын теппесінде баламды алып кейінірек жатқызып қойдым. Басымды көтеріп аспанға қарағанымда ақ бұлттардың көлеңкесіне ұқсайтын бір тұманның ішінде шырақ сияқты көптеген нәрселердің жарқырап тұрғанын көрдім. Ақ бұлт жарқыраған күйінде көкке көтеріліп көрінбей кетті. Таңертең болған оқиғаны пайғамбарымыз, оған Алланың игілігіне сәлем болсын, айтқанымда: ей ибн Худайр оқы, ей ибн Худайр оқы деді. Мен Құран оқуым керек екенін түсініп: я Расулалла, Яхия ұлым аттың аяғының астына жақын жатқандықтан басып кетеме деп қорқып оқуымды тоқтатқан едім. Сонда пайғамбарымыз оған: Алланың игілігіне сәлем болсын, сенің көрген періштелер болатын. Олар сенің Құран оқығаныңды естіп келді. Егер ол сол оқи бергенде таңға дейін тыңдайтын еді, көпшіліктің көзінен жасырынбайтын еді. Алтыншы, әтеш шақырғанда періштелер келеді. Пайғамбарымыз: егер қораздың шақырғанын естісеңдер, Алладан оның кеңшілігін сұраңыздар, өйткені қораз періштені көргенше шақырады, деген. Жетінші, жұма намазының уақытында періштелер түседі. Пайғамбарымыз жұма күні болғанда мешіттің әрбір есігінде періштелер тұрып, намазға келгендерді рет мінберге жазады. Ал имам мінберге отырғанда парақтарын жауып, зікір сөздерін тыңдауға келеді, деген.
8. Жатарда дәрет алып ұйықтаған адамның қойнына періштелер түнейді. Пайғамбарымыз дәретпен ұйықтаған адамның қойнында періште түнейді, және ол адам түнде аунағанда және ұйқыдан оянғанда періште ол кісі үшін кешірім сұрайды деген. Бір түнінде періштелер түседі. Бұл туралы қасиетті Құранда періштелер және Жәбірейіл бұл түні өздерінің Раббысының рұқсатымен барлық істермен түседі делінген. 10. Ұрыс-керістен қашып сабыр сақтаған адамның қасына періште келеді. Пайғамбарымыз мәжілісінде Әбу Бәкірді бір кісі сөзге бастайды. Алла елшісі Әбу Бәкірді үндемей сабыр еткеніне қарап сүйсіне күлімсіреп отырады. Қоймаған соң арада біраз уақыт өткенде Әбу Бәкір әлгі кісінің сөздеріне жауап қайтара бастайды. Сол кезде Алла елшісі ашуланған түрін көрсетіп орнынан тұрып кетеді. Әбу Бәкір пайғамбардың артынан қуып жетіп: «Я Алланың елшісі, ол мені сөгіп жатқанда сен отырдың ғой, ал жауап қайтара бастағанда ашуланып тұрып кеттің, мұның себебі не?» деп сұрайды. Сонда пайғамбарымыз: «Өйткені сенімен бірге сен үшін жауап беріп жатқан періште бар болатын, ал сен оның кей сөзіне жауап қайтара бастағанда періште кетіп, шайтан келіп отырды, ал мен шайтанмен бірге отырмаймын» деді.